Ел экономикасының қалыптасуы шағын және орта бизнестің дамуымен тікелей байланысты. Қай елді алып қарасақ та шағын және орта бизнес мемлекет тұрақтылығын қамтамасыз ету тетігі болып табылады. Сонымен қатар бұл сала тұрғындарды еңбекпен қамтуда да өз септігін тигізуде. Солтүстік Қазақстан облысының экономикасы Қазақстан 2020 стратегиясы мен өңірлік әлеуметтік экономикалық даму бағдарламасына сай дамып келеді. Мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған қолдаудың арқасында бизнес өңір экономикасында тұтыну секторының ажырамас бір бөлігін айналды. Оған қазіргі өсу көрсеткіштері кепіл. Жыл басынан бері облыс экономикасының барлық саласындағы шағын және орта бизнес субъектілерінің жалпы саны 21 мыңнан асты. Оның 3 мыңға жуығы заңды тұлға, 15 мыңнан астамы жеке кәсіпкерлер болса, шаруа қожалықтары 3200. Еңбекпен қамтамасыз етушілер саны өсу үстінде. 2011 жыл басталғалы бері бұл көрсеткіш 103 мың адамға жетті. Олардың 53 мыңнан астамы шағын және орта бизнес саласында еңбек етсе, 42 мыңға жуығы жеке кәсіпкерлікте, ал 7 мыңнан астамы шаруа қожалықтарында нәпақаларын тауып жүр. Субъектердің басым бөлігі сауда-саттыққа бейімделген, себебі шағын бизнеспен айналысушыларға бұл бағыт анағұрлым тиімді. Ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеумен кәсіпкерлік субъектілерінің 27% айналса, тұтынушыларға өз өнімдерін ұсынатындар көрсеткіші 16%, ал өнеркәсіп өндірісімен айналысатын кәсіпкерлер 13, құрылысқа назар аударғандары 7%. 2010 жылы орта және шағын бизнес субъектілері шығарған тауар құны 194 миллиард 158 мың теңгені құрады. Өткен жылы облыс көлеміндегі елді мекендерде тұрғындарға қызмет көрсетудің 356 нысаны ашылды. Биылғы мәліметтерге сүйенсек, ауылдық жерлердегі нысандар саны 7893-ке жетсе, оның 4127-сі елге тұрмыстық қызмет көрсету, 3264-і дүкен, 18 жеке және көтерме сауда орындары, 484-і қоғамдық тамақтандыру орталықтары. Өткен жылы өңіріміздегі барлық шағын және орта бизнес субъектілерінде қосымша ашылған жұмыс орындары 7673-ті құраса, оның 4569-ы жеке кәсіпкерлерге тиесілі. Былтырғы жылы салық және өзге де міндетті төлемдерден ел қазынасына түскен қаржы сомасы 36 миллиард теңге. Ол жалпы түсім сомасының 64% құрайды. Мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған қолдау соңғы жылдары көптеген кәсіпкерлік субъектілеріне өз ісін одан әрі дамытып, өнімнің жаңа түрлері мен шығаратын тауар санын арттыруға, сондай-ақ жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік туғызды. Нан аса тасы дейді халық даналығы. Бүгінде теріскейде өсірілген бидайдан алынған ұн сапасы тек облысымызға ғана емес, алыс жақын шетелдерге де танымал десек, себебі біздің өнімдеріміз үлкен сұранысқа ие. Сондықтан бұл кәсіпорындар қазіргі күні өз қуаттылықтарын одан әрі ұлғайту үстінде. Олардың қатарында Севизильдерно дейтін серіктестер мен диқаншы фирмасы бар. Жергілікті ұн өңдеушілердің өнімдерін өз өндірісінде пайдаланушылардың бірі жеке кәсіпкер Гузель Назарова. Бүгінде оның наубайханасында нан тоқаш өнімдерінің 40-тан астам түрлері бар. Тәулігіне 2 тонна нан мен 500 келі печенье шығарылады. Даму қорының несиесі мен бизнестің жол картасы бағдарламасы субсидиясының арқасында олар құны 7 миллион теңге болатын арнайы қондырғыға қол жеткізді. Мол сервис серіктестігі тарихыбай кәсіпорындардың бірі. Олардың сүт өнімдері өз тұтынушылары арасында үлкен сұранысқа ие. Бүгінде онда сүт цехын модернизациялау жүріп жатыр. 100 миллион теңгенің субсидиясы арқасында олар сүт өндіретін негізгі желіні алмастырды. Көбік бетон қоспалары бүгінде қолданысқа кеңінен пайдаланылуда. Оны Петропавлда іске қосқан Пенобетон Монолитстрой зауыты аталмыш кәсіпорында бұған субсидияланған несие арқылы қол жеткізіп отыр. Кондитер Макс серіктестігі кондитерлік өнімдер нарығына шыққанына 10 жыл. Бұл жерде тәулігіне 1,5 тоннаға дейін кондитерлік өнім өндіріледі. Олардың тауарлары тек еліміз ғана емес, сыртқа да танымал. Бүгінде серіктестік мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан қолдаудың арқасында қуаттылығын арттыру үстінде. Солтүстік қазақстандық бизнес өкілдері болашаққа нық сеніммен қарауда, себебі мемлекет тарапынан қолдау бар. Соны сезінгендердің бірі жас кәсіпкер Игорь Тищенко. 2 жыл ішінде оның құс кешені өндіріс көлемін 5 есеге арттырған. Бизнесменнің алға қойған мақсаты бастаған ісін одан әрі дамыту. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасын жүзеге асыруда 2010 жылы өндіріс инфрақұрылымын дамыту, мамандандырылған сервисте қызмет көрсету мен оқытуға 302,2 миллион теңге, ал осы жылдың 8 айында ол көрсеткіш 884,8 миллион теңгені құрады. Кәсіпкерлердің ынтасын арттыру мақсатында облыста алтын сапа, үздік кәсіпкер, үздік инновациялық жоба, аймақтық байқаулары ұдайы өткізіледі. Бұл конкурстар кәсіпкерлік бизнес субъектілерінің арасындағы үздіктерді анықтап, өндірілетін өнімнің сапасын жоғарылатуға жол ашады. Олардың арасында Владимир Левин жеке кәсіпкерлігі де бар. Бескөлдік жиһаз өндіруші 2011 жылдың үздік кәсіпкері атағын жеңіп алды. Қазақстанның үздік тауары 2011 байқауында Рахат Лукум кондитерлік цехы 2-ші дәрежелі дипломға қол жеткізді. Кулинарларда өз тұтынушыларын жаңа бастамаларымен қуантып келеді. Радуга жауапкершілігі шектеулі серіктестігі нарықта Добрая Рать сауда белгісімен кеңінен танымал. Бұл кәсіпорын ұн, макарон, құрғақ, таңғы ас және шикілдеуік өндірісін мықтап дамытуда. Император оны тек солтүстік Қазақстанда ғана емес, тысқары аймақтарда да сұранысқа ие. Алтын сапа байқауына қатысушы жеке кәсіпкер Александр Мазур пластмасса өндірісін жолға қойды. Кәсіпорын 10 жыл ішінде толағай табыстарға жетті. Зауыт өнімдері отандық нарықта үлкен сұранысқа ие.
Қазақстанның үздік тауар байқауына Гауһар ательесінде өз өнімдерін ұсынып отыр. Кәсіпорын тері және былғары киімдерді жеке тапсырыстар бойынша тігумен айналысады. Шеберлердің қолынан шыққан киімдер үлкен сұранысқа ие. Арқалық жауапкершілік өндіретін қымыз емге дәру дертке шипа. Бұл тауарда бағасы қалған жоқ. Болашақта теріскейліктер алдарына кәсіби шеберлік потенциалын арттыру, озық технологияларды енгізу және өндірілетін өнімнің бәсекеге қабілеттілігін арттыру мақсатын қойып отыр. Бүгінде шағын және орта бизнес ел экономикасының тұрақты дамуына мүмкіндік беріп отыр. Ол болашақта қуатты серпін алып, ал кәсіпкерлер республиканың әлеуметтік саяси майданында өз орнын табуы тиіс.